Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің отырысы өтті. Күн тәртібінде қаралған маңызды мәселенің бірі партияның 2030 жылға дейінгі бақуатты қоғам 10 жылдықтың 10 мақсаты атты жаңа бағдарламасын талқылау. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, бағдарлама негізден әлеуметтік сипатқа ие. Кеңес мүшелері бағдарлама жобасын мақұлдап, оны ертең өтетін 18-ші съездің қарауына енгізу туралы шешім қабылдады. Сонымен қатар съезде партия жарғысына өзгертулер мен толықтырулар енгізу көзделіп отыр. Саяси кеңес пен орталық бақылау тексеру комиссиясының есептік кезеңдегі жұмыстары қорытындыланбақ. Соңғы партия жарғысына өзгертулер 2013 жылдың қазанында өткен партияның 15-ші съезінде енгізілген болатын. Содан бергі 5 жылдың ішінде болған заңнамалық өзгерістер мен жаңа тәжірибелерге сәйкес партия жарғысына кейбір өзгерістер енгізу қажеттігі туындап отыр. Қолдарымыздағы партия жарғысындағы толықтырулар мен өзгерістерді орталық аппарат дайындады және ол партия филиалдарының конференцияларында жан-жақты талқыланды.